Францияда 71-ші халықаралық Кан кинофестивалі шымылдығын түрді. Бұл өнер додасына Қазақстанның ұлттық павильоны 2-ші жыл қатарынан қатыспақ. Кинофестивальде рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы отандық кино өндірісінің үздік өнімдері таныстырылады. Мұндағы барлық іс-шаралар Қазақ өнер университеті мен Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына арналған. Биыл кинофестивальдің ашылуы жеңіс күнімен тұспа-тұс келді. Қазақстан делегациясының басшысы, Еуразия халықаралық кинофестивалінің президенті Айман Мұсақожаева, 2-ші дүниежүзілік соғыста шейіт болған жауынгерлер мен француз қаһармандары ескерткіштеріне гүл қою рәсіміне қатысты. Мы также отдаем память. Біз бейбітшілік үшін, келер ұрпақтың тыныш өмірі үшін құрбан болғандарды еске алып, құрмет көрсетуіміз қажет. Әр мемлекеттен гүлдесте әкеліп қойып жатыр. Бізде Қазақстаннан келген өкіл ретінде осы мерекелік шараға қатыстық. Сондай-ақ мәдениет министрлігінің Қазақстан мен Франциядағы бизнесті дамыту жөніндегі өкілдерінің қатысуымен мәдениет саласына қатысты мәселелер бойынша Кан қаласының әкімімен кездесеміз. Бүгін біздің ел үшін айтулы күн. Өйткені 1939-1945 жылғы соғыстың аяқталған күні. Біз Еуропа мәдениетінің әлемге таралуына жұмыс жасап жатырмыз. Және бұған Франция президенті қолдау білдіруі біз үшін өте маңызды. Біз Франция ұлттық ассамблеясы бағыты бойынша Қазақстан мен ынтымақтастық орнатқанымызға өте қуаныштымыз. Біздің интернационалды Кан қаласына қош келдіңіздер. Евровидение 2018 ән байқауын Хабар арнасы тікелей эфирде көрсетеді. 8-ші және 10-ші мамырда халықаралық доданың жартылай финалы, ал 12-ші мамырда гранд финал өтеді. Барлық көрсетілім Астана уақыты бойынша түнгі сағат 1-де басталады. Айта кетейік, биыл байқау Португалия астанасы Лиссабонда өтеді. Оған 43 елдің өнерпаздары қатысады. Тікелей эфирде Қалдыбек Жайсаңбай және Диана Снегина жүргізеді. Өте керемет шоу болғалы тұр. Және сыбыс бойынша қазақстандық орындаушылар да сол байқауға қатысқысы келіп талпынып жүр екен. Көп деп талпынып жүр. Қазақстан қазір хабар арнасы осы байқаудың, яғни еуропалық тарату одағының мүшесі атанды. Толыққанды емес, бірақ мүшесі атанды. Сондықтан да сол жерге қатысуға мүмкіндік бар. Бізде Қазақстанда бұйыртса алдағы жылдары соны бақылайтын болатын шығармыз деп ойлаймын.